Жыл соңына дейін Жұлдыз индустриялық аймағы іске қосылады. Бүгіннің өзінде 10 компания 21 гектарға жуық тегін жер теліміне кәсіпорын құрылысын бастап кеткен. Бұдан өзге жауаптылар индустриялық аймақ жанында іргелі жатқан 300 гектар жерді резервке қойғанын жеткізді. Жоба толық іске қосылса 5000-ға жуық жаңа жұмыс орны ашылады. Қаланың оңтүстік шығыс аймағында өндірістік алаңдарды дамытатын сондай кластер қалыптастыруды көздеп отырмыз. Себебі бұл қаланың бір іргесінде жатыр, қасында толық темір жол тұйығы бар, қасында үлкен мұнай өңдеу зауыты бар, арнайы экономикалық аймақ бар, бұған қарама-қарсы бетте оңтүстік индустриалды аймағы бар. Яғни осы төңіректің барлығында біз өнеркәсіпті дамытуды қолға алып отырмыз. Және де биыл қазір мына суретін көріп отырсаңыздар, Жұлдыз индустриалды аймағының аркасы, кіреберіс жері толық ішкі жолдардың барлығы асфальттанған. Қазір су, электр қуаты, басқа да инфрақұрылым жүйелері жүргізіліп жатыр. Сондықтан да біз бұл аймақтың әлеуетін толығымен пайдаланып, жаңағы көзделген инвестиция тарту болсын, өнеркәсіпті дамыту болсын, соның барлығын осы алаңдар арқылы жүзеге асыратын боламыз. Баспасөз жиыны барысында басқарма басшысы бір жылда атқарылған жұмыс нәтижесімен де бөлісті. Мәселен, былтыр өңдеу өнеркәсіп көрсеткіші 5%-ға артқан. Ресми мәліметке сүйенсек, қалада 54 кәсіпорын тұрақты экспортқа өнім шығарады екен. Кәсіпорындар Өзбекстан, Тәжікстан, Ауғанстан, Ресей Федерациясы, Қырғызстан Республикасы, Түркия, Қытай елдеріне өнімдерін экспорттайды. Бұдан өзге қаладағы ретсіз сауданы жою үшін рейдтік шара тоқтамайды, дейді Береке Дүйсебеков. Сөзінше, былтыр 1000-нан астам саудагерге ескерту берілген, ал оны елемегендер 3 миллион теңгеге жуық айыппұл арқалаған. Десе де заңсыз саудамен айналысатындарға қолданылатын шара айыппұлмен шектелгендіктен оларды түбегейлі жою қиынға соғып отыр, дейді мамандар. Ол бір салған адамға сала бересің, ауысып келе береді. Енді қиын жағдай. Бірақ біз 4 ауданда қазір полиция өкілдерімен арнайы топ құрдық. Мынау военкоматтың қасында, Қырғы базарының қасында әр аудан әкімдіктері, мынау кәсіпкерлік бөлімдер бар ғой әрбір ауданындағы. Ауданның әкім орынбасарлары бұл жерде рейдтік шара жүргізіп жатыр. Бірақ енді біз оның бәрін ретке келтіру үшін бірінші оларды альтернатива көшіретін алан қалыптастыруымыз керек қой. Мысалға бір мынандай нонсенс бар да, Қырғы базардың сыртындағы саудагерлер ішінде тегін орын беремін базардың ішінен кіршілесең кірмейді. Керісінше базардың ішіндегі азаматтар бізге шағымданады. Неге дейді? Біз аренда төлеп мына жерде отырамыз дейді. Алар сыртта ретсіз сауда істеп бізден көп ақша табады дейді. Көріп отырсыз ба? Сондай дүниелер бар да. Сол себепті бұл жерде енді заң бар, құзырлы орган бар, ол ретсіз саудаменен ол жыл 12 айға күресіп келе жатыр. Басқарма басшысы бүгінде 3-ші мегаполисте 75 мыңнан астам шағын және орта бизнес субъектісі жұмыс істеп тұрғанын айтады. Десе де кәсібін ресми тіркемей көлеңкелі бизнеспен айналысып жатқан кәсіпкерлердің көбейіп жатқанын жасырмады. Оларды сауатты бизнес жүргізуге шақыру үшін кірістер департаменті мен тың жобаны қолға алған.